12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, арнамызда Ақтөбе өңірінің дарынды жалынды жастарымен жарқын жүздесу жасайтын жастар бағдарламасы эфир тізгінінде Гүлмереке Аймұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Сейсенбінің кешінде өздеріңізге қызықты, әдемі, керемет сұхбат ұсынуға қашанда асықпыз және де дәл осы тұста әдеттегідей өздеріңіз күткен бүгінгі студиямыздың қонақтарымен де таныстырып өтейін. Бүгін өте бір қызықты сұхбат болады деп ойлап отырмын, өйткені бүгін біздің студиямызда арнайы Шұбарқұдық өңірінен келген Аманат жастар театрының жетекшісі және мүшелері қонақта. Ендеше таныс болыңыздар, дәл осы жастар театрының жетекшісі Еңсегенов Тимур Ришатұлы және Базарбекова Аяулым Ерболатқызы аталған театрдың мүшесі 11-ші сынып оқушысы және Нұрланова Дильназ 9-ші сынып оқушысы. Қош келдіңіздер. Сіздерді көргеніңізге қуаныштымыз. Бүгін енді студияда қысылмай, еркін сіздер туралы енді көбірек ақпарат алмасып, енді білгіміз келіп отыр, танысқымыз келіп отыр. Қалай жеттіңіздер? Күшті, барлығы жеттіңіздер. Қиындық болған жоқ қой? Жоқ. Қазіргі таңда енді біздің облысымызда бір қуантарлығы жастар театрының қатары көбейіп келе жатыр. Көптеген өздерінің көрерменнің көңілінен шығып, өздерінің көптеген енді қызықты туындыларымен ерекшеленуде. Бүгін енді біз Аманат жастар театры туралы толығырақ білгіміз келіп отыр. Тимур мырза, осы театрдың жетекшісі ретінде қысқаша бір тарихына тоқталып өтсеңіз, қашан құрылды? Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, қымбатты сіздерге енді арнайлап осы бағдарламаға шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Осы жастар бағдарламасының ұжымына көптеген алғысымыз білдіреміз. Енді Аманат жастар театры 2017 жылы Нұрпейіс Байғайын атындағы аудандық мәдениет үйінің жанынан құрылды. Қазіргі таңда қанжығамызда 7 бірдей спектакль бар. Оның енді қайғайсызда Сен тұр, мен атайын деген белгілі драматургтердің шығармасы. Олар енді Қанат ағамыздың шығармасы бар, одан кейін Дулат Исабековтың шығармасы бар, Шыңғыс Айтматовтың шығармасы бар, Қанат Жүнісовтың. Көптеген сондай шығармаларымыз бар. Енді кеше ғана осы Ақтөбе қаласының Қорайлы мәдениет үйінің ұйымдастыруымен өткен қазақтың белгілі кино саласындағы үздігі Шәкен Аймановтың құрметіне арнап Ақтөбе қаласында фестиваль ұйымдастырған болатын. Осы Қорайлы мәдениет үйі сол фестивальде үздік сценография деген номинацияны жеңіп алдық. Бұл енді бұл жеңістің басты соңы емес. Оның алдында Батыс Қазақстан облысында Орал қаласында өткен тұңғыш рет балалар театр фестивалінде Орал қаласында өткен театрдың ғажайып әлемі атты фестивальде Шыңғыс Айтмановтың Жәмила қойылымымен үздік қойылым номинациясын жеңіп келген болатынбыз. Одан кейін де жеңістеріміз көп, енді оның қайсыбірін атап өте береміз. Үздік сценография, үздік қойылым. Былтыр осы Орал қаласында болған екінші рет балалар фестивалінде де Қадыр Қазына жобасында да сол жерде үздік атанып қайттық барып. Ендігі таңда бұйыртса алдағы уақытта республикалық байқауларда бақ сынауымыз керек. Халықаралық байқауларда тіпті осы батыстың деңгейінде шектеліп қалмай, республика көлемінде, халықаралық көлемінде бақ сынай ойымызда бар. Қазіргі уақытта енді осы бір театр тарихында жалпы құрамның жасақталуы, оқушылардың, жас әртістердің жиналу барысы қалай жүзеге асады, қалай таңдалады? Енді жалпы қазіргі таңда оқушыларды қызықтыру мақсатында көптен көп жұмыс жасап жатырмыз ғой. Мына ауданымыздағы жастар орталығымен бірлесе жұмыс жасап жатырмыз. Жастарымызды барынша сол театрға тартып, барынша осы театр саласына қызықтырып, осындай бір жарыстарға апарып, қалалар көрсетіп, тек мына Ақтөбе қаласында емес, жалпы барша Қазақстанның түкпір-түкпірінде қалаларды көрсетіп, қызықтырып. Жалпы қазіргі таңда театрда 9-шы класс пен 11-ші сынып оқушыларын қамтиды. Енді ересек оқушыларды қамтып отырмыз. Енді біздерге кіші сынып оқушыларын қабылдау өте қиын, өйткені екі ауысыммен оқиды қазір мектептерде. Ал біздерде уақыт жағымен келіспей қаламыз да кішкентай оқушыларды қабылдауға. Сол себептен де енді баланың фактурасына ең бірінші дауыс мәнеріне қарап таңдап жатырмыз. Сол бір жалпы айтады ғой, адамда 1% талант, 99% еңбек дейді. Сол жалпы 1% талантты барымша қолымыздан келгенше ашып жүрміз енді. Қазіргі таңда енді Сен тұр, мен атайын деген шәкірттеріміз бар. Менің енді
мақтанып айтатын Сәндіғали Арғын деген үлкен актер шәкіртім бар. Екі дүркін батыстың үздік актері және облыстың бір дүркін үздік актер деген номинацияны жеңіп келді. Қазіргі таңда Қожа Ахмет Яссауи атындағы Түркістан қаласында оқуда, сол актерлық мамандығында білім алып жатыр. Керемет, өте керемет. Енді театрдың жақсы болуы, байқаулардан жүлделі орын алуы жетекшінің енді ықпалы көбірек болады ғой бұл тұста. Өзіңіздің енді бұл саладағы тәжірибеңізбен бір бөлісіп өтіңізші. Мен енді сол мектеп бітіргеннен кейін Батыс Қазақстан облысы Орал қаласында Құрманғазы атындағы саз колледжінде білім алып келдім. Мұханғали Тұмаровтың шеберханасынан. Енді сол салада оқып келгеннен кейін осы аудандағы жастарды театрға тартайық, ауданды да білсін, театр деген өнер бар екенін білсін. Осы жердегі оқушылар жалпы тек қазірін білесіз ғой, жалпы ауданда кең тар, ауылда, ауылдық аймақтарда көп таралатын спорт бағыты, мәдениет бағытына бізде көп көңіл бөліп жатады. Сол себептен де осы мәдениет саласына көп көңіл бөлейік деген ниетпен 2017 жылы сол оқуды тәмамдап, осы туған жерімізге қызмет етейік, сол жердегі балдардың шығарайық, дарынды балдарды көтерейік деген мақсатпен 2017 жылы сол Нұрпейіс байғанатындағы мәдениет үйіне жұмысқа орналастық. Содан бері осы театр саласына қызмет етіп келе жатырмыз. Өте керемет. Ал қазіргі уақытта енді оқушылардан өзіңізден бөлек тағы да бір мысалы сценарийге болмасын, басқа да жұмыстарға көмектесетін көмекші мамандар бар ма жалпы? Аудан деңгейінде жалпы жас мамандардың осы бір мәдениетті дамытуға қосып жатқан үлесі қаншалықты жоғары? Енді жалпы қазір аудандағы жастардың өте қарқынды жұмыс жасап жатыр деп мен айта аламын. Өйткені осы бір облысымызда болмаған жаңа леп жобасын құрған болатын. Енді живой, кәдімгі тірі музыкамен осы бір ауданымыздың жастары барлығы құралып, гитарада, бас гитарада, саксофонда барлығы сондай бір ұйым құрып, жаңа лептің ұйым құрған болатын. Енді қазіргі таңда балдар, студент балдары барлығы дерлік осы бір музыка саласында оқып жатқан балдар болғандықтан ол балдармен жаз уақыттарында және де қыс мезгілінде жұмыс жасап жатырмыз ол балдармен. Одан бөлек темір жайдарман лигасы өте қарқынды жұмыс жасап жатыр. Былтыр оқушылар мектеп лигасында үшінші орын алып келген болатын. Биыл ауданның екі бірдей командасы Астана қаласында өткен маусым ашар ойындарына қатысып келді. Бір командасы Қарағандыда өткен бірінші лигаға жолдама алды, екінші бір командасы Алматы қаласындағы жайдарман джуниор жобасына жолдама алды. Енді ауданның жастары қазір өте белсенді, жалпы тек театр саласы емес, басқа да салалар өте қарқынды дамып жатыр. Ол қол өнер бағыты болсын, жалпы мен өнерге қатысты нәрсені айтып отырмын. Ол спорт бағытынан да қазіргі таңда ауданымыздың жастары қазір құралған емес. Қай спорттан да өте бір кең көлемде жүлделі орындар алып, тіпті халықаралық деңгейде жүлделерді алып жатыр. Шүкір, қазір барлығы жақсы. Қазіргі уақытта енді әлеуметтік желіден көптеп байқаймыз. Осы бір театрлардың енді қойылымдар санына, қойылымдардың енді түрлеріне, тақырыптарына қазір көптеп мән береді. Және де осы бір әдеби шығармалар желісімен қойылған қойылымдардан бөлек, яғни авторлық қойылымдар кейбір жастар театрының яғни шығармашылығында бар. Сіздердің осы бір репертуарларыңызда деп айтайық па, авторлық қойылымдар бар ма? Жоқ, ешқандай бізде авторлық қойылым жоқ. Әдеби шығармалар. Барлығы сол әдеби шығармалар. Әдеби шығармалар желісінде. Қазіргі таңда осы тұста енді көрермендер көптеп бір енді ең бірінші сыншы көрермен ғой. Сондықтан да алдымен осы тұста қазіргі қоғамның мәселесін неге осы театрмен жеткізбеске дегендей ұсыныс тастап жатады. Енді қолымыздан келгенше жеткізіп жатырмыз. Кеше ғана бізде осы жақында Мұханғали Тұмановтың шығармасы Төл туындысы Жәннат премьерасын сахналадық. Осы бір қоғамдағы дін саласындағы жалпы енді қазіргі таңда енді дін саласы бізде өте бір ақсап тұрған салалардың бірі ғой. Енді сол бір жастарымызға бір тәлім берейік, бағыт берейік, бағдар берейік деген ниетпен Жәннат премьерасын сахналап шықтық. Енді ол Жәннат премьерасы енді мектеп оқушыларына өте бір білесіз ғой өздеріңізді, дін тақырыбы я бір жұмсақ тақырып емес, я бір қатты тақырып емес, ойнау өте қиын болды. Соған қарамастан қолымыздан келгенше барымызды салып сол Жәннат премьерасын сахналап шықтық. Бірақ енді қазіргі таңда авторлық жұмыс жасайтын ондай бір мүмкіндік
болып жатқан жоқ қазір. Әлі де шыңдалу керек деп. Иә, әрине, ол авторлық шығарма жазу ол екінің бірінің қолынан келмейтін нәрсе. Меніңше сіздер сапаға көбірек жұмыс жасайтындарыңызды мен байқап отырмын. Расында да енді әдебиет шығармаларының желісінде де қойылым қою ол оңай жұмыс емес. Әрине. Оны таңдаудың өзі уақыт, қаншама күш. Оның үстіне енді осы тұста кез келген әдебиет шығарманы сахналау енді әрбір әртістің, енді кәсіби әртіс болмағаннан кейін ол қиынға түсетіні сөзсіз. Осы тұста сол бір әдеби шығармалар қойылымға қалай дайындалады? Қалай таңдайсыздар сіздер? Мүмкін оның сол шығармадағы мәселенің өзектілігіне баса мән бересіздер ме? Әлде оқушылардың деңгейіне қарайсыздар ма? Мүмкін оны оқушы алмауы мүмкін деген сияқты. Ең бірінші оқушының деңгейіне қараймыз ғой. Ол енді қанша қоғамда өзектілігі мәселе болғанмен де ең бірінші оқушының деңгейін ол алып шыға ала ма, ол ауруды алып шыға алмай ма. Енді ол халыққа жеткізетін бірден бір актер ғой. Енді ол актер жеткізе алмаса, сендіре алмаса, онда ол қойылым емес. Сондықтан ең бірінші сол оқушылардың деңгейіне қарап, осылай оқушылардың жас мөлшеріне сәйкес келетіндей етіп қараймыз. Ең біздің ең негізгі сол оңайымызға келетіні автор ол ең бірінші Шыңғыс Айтматов, сосын екіншісі Дулат Исабеков. Осы екісінің қойылымдары бізге өте ыңғайлы. Жазылу жағынан да болсын, бір режиссерға бір өзіндік бір ой тастап тұратын, ар жағында бір ой тастап тұрады. Қоюға өте оңай. Осы Шыңғыс Айтматов пен Дулат Исабековті қою. Осы екі автормен біз көп жұмыс жасап жатырмыз қазір. Қыздар енді бізге қашан сөз беріледі екен деп күтіп отырған шығарсыңдар, иә? Негізінен осы бір театрдың жұмыс барысымен толығырақ танысып алғанды жөн көрдім. Өйткені әрбір театрдың жұмыс жасау форматы әртүрлі дегендей ғой. Және де енді қыздардың осы бір әртістік қабілетін мен енді бағдарлама барысында көретін боламын, сынайтын боламын. Бірақ енді өздеріңмен енді толығырақ танысайық, иә? Осы бір жастар театрына мүше болып, жас әртіс болып енді қабылданудағы сендердің мақсаттарың не болды? Рахмет сөз бергеніңізге. Мен мақсатым әйгілі актриса болу. Себебі театрда ойнау ол өте үлкен күшті талап етеді. Өте үлкен күш керек ол. Театрда сен жылайсың, күлесің. Сен бір сахнада жылап шығу мүмкін, келесі сахнаға күліп шығуға дайын болу керексің. Өте қиын нәрсе, бірақ осы ағайымыздың арқасында осындай үлкен дәрежелерге жетіп жатырмыз. Қандай рөлдерді сонда үлгердің бүгінгі уақытқа дейін? Кеше Қорайлыда өткен фестивальде әпке драмасында Қамажай басты рөлде сомдадым. Және де қойылымдар. Жәннат спектаклінде басты рөлде тағы да ананың рөлім сомдап шыққан болатынмын. Негізі басты рөлге салмақ көбірек түседі. Әрине. Иә, бір қателіктер болып жата ма? Иә, ол қателіктермен жұмыс жасауға тырысамыз. Ауыр шығарма болғандықтан қателіктер кетеді. Соны дұрыстап, әйтеуір көрерменге жақсылап жеткіземіз. Жетекшіміз кешіріммен қарайды дейсің ғой, иә? Керемет. Дилназ, 9-шы сынып оқушысы. Болашақ актриса деп сені де таныстырсақ бола ма? Қалай? Иә, негізі болады. Болашағымда осы актерлық шеберлікпен байланыстырғым келеді. Қазіргі таңда енді қиынға соғып жатыр, бірақ енді барлығы алда, соған сенеміз. Ағайымыздың арқасында барлығы оңайға соғып жатыр. Рахмет айтамыз. Қанша уақыт болды осы театрға мүше болғаныңа? Бір жарым жылдай болып қалды. Бір жыл, бір жарым жыл болып қалды. Қанша қойылымдарды қойып үлгердіңдер, қандай рөлді алып шықтың сен? Қорайлыда болған фестивальде мен басты рөлдегі аялымның құрбысы болып ойнаған болатынмын. Әпке драмасында. Жәннат қойылымда премьера болған болатын бізде, Жұпар Құдықта. Ол жақта басты рөл ананың қызын ойнадым. Қызын ойнадым, ол да басты рөлге жатады. Басты рөлдер. Екінші қойылымда рөл болды. Негізі әрбір енді бірнеше қойылымдарды қойып үлгердіңдер ғой. Бірақ та әрбір жас әртіс үшін бір өзінің сүйікті рөлі болады. Немесе мүлде енді жақтырмайтын рөлдер болады. Маған берілмесе екен дегенсіңді. Сондай бір сезімдер, сондай бір таңдаулар болды ма? Иә, әрине болады. Өзіңе жағатын рөлде болады, жақпайтын рөлде болады. Рөлдерді кейде мінезге қарайды аламыз. Кімнің мінезі ауыр, кімнің мінезі жақсы, оған жараса ма, жараспай ма. Бірақ бар рөлдерім өзіме ұнайды. Көбіне енді өзіңе ұнайтын рөлдерді қысқаша сипаттап бере аласың ба?
мінезі, образы, қандай образы? Қандай бақытта рөл ойнаған еді? Мен оны қазіргі таңда сипаттай алмаймын деп ойлаймын. Жақсы. Қазіргі уақытта Тимур мырза енді осы бір театрға деген қызығушылық жігіттер қауымында басымырақ па, әлде қыздар қауымында ма? Жалпы қазіргі таңда негізі қыздар қауымында басымырақ, жігіттерге қарағанда. Енді жігіттерді білесіз ғой, мектеп 9-шы класқа келген подростковый возрастта жаңағыдай бір көшенің несіне салынып кетіп жатады да, біз сол нәрседен шығаруға тырысамыз. Жалпы андай бір ауылда жүр болғаннан кейін біз білесіздер ғой, жаңағы бір мазақтап жатады, театр әртістері деген сияқты қысылуы бар, содан кейін театрдан көп алшақтап жатады. Қазіргі таңда жалпы қыздарға басымырақ, театрға деген қызығушылық жігіттерге қараған кезде. Қазіргі кезде расында да осы бір театр деген кезде біздің көз алдымызға түрлі образдар ерестегенмен де драмалық туындыларға көп мән береді. Әсіресе енді трагедиялық туындыларды енді қыздар қауымы кәдімгідей жүрекпен алып шығатыны сөзсіз, иә? Әсіресе енді біз енді эмоцияға жақын болғаннан кейін ол жағынан қиындық тумайтын шығар. Бірақ та әртүрлі эмоцияға берілу де бұл өнер. Тек қана жылаумен шектелмеу керек. Осы жағынан енді дайындық барысында сіз қалай дайындайсыз оларды? Күліп тұрып жылау немесе жылап тұрып күлу? Театр деген нәрсені көбісі андай қылып түсініп жатады да, театр деген жылау деп. Ол тек театр деген жылау емес қой. Театрда түрлі эмоция бар. Қадыр Мырзалиннің өзі айтады ғой, актер болу деген ол күліп тұрып біреу болып жылау міндеті деп. Күлкісі келіп тұрса да біреу болып жылау міндеті деп. Сол сияқты енді образ берген кезде әр баланың енді фактурасына қарап осы рөлді алып шыға алатын, алып шыға ала ма, алып шыға алмай ма, соған қарап береміз ғой енді. Бірақ енді сахнада жылауға да күлуге де үйретеміз енді, барымызша қолымыздан келгенше оған көмектесіп, режиссер тұрғыдан көмектесеміз, басқаша ойлар айтамыз, тіпті кейде баламен бала болып сырласамыз, ішіндегі сырын айтып, содан кейін бір рөлді өзінің шығаруына бір үлкен бір көмектесеміз. Енді оған не керек, бала қандай жағдай жасау керек, сол бүткі жағдайын образды ашу үшін қандай жағдай керек, сол жағдайды жасап беруге тырысып жатырмыз. Негізі қыздарда сынайтын сәт қазір туып тұрған сияқты, иә, өйткені сол рөлдерден бір алыстай алмай отырмын. Қазір былай жасайық, иә. Енді жетекшілерің тәжірибелі маман, сендерге әлі де тәжірибе керек, алда әлі сомдайтын рөлдер өте көп дегендей ғой. Қазір енді былай жасайық онда. Сендерге белгілі бір рөлді берем, иә, айтамын. Енді бұл жерде киім жағынан мүмкін болмаған, мен сендердің енді актерлік шеберліктерімен сол рөлді қалай алып шығатындарыңды қазір сынаймыз, иә. Ең бірінші, мен жанымда отқан Дильназдан бастағым келіп отыр, сол алып шығатын сияқты. Қазір былай жасайық. Дильназ, сен қазір мен әдейі ер азаматтардың, жігіттер қауымының театрға деген қызығушылығын бекер сұраған жоқпын. Өйткені әсіресе көшедегі, біз айтамыз ғой, көшенің жігіттері деп қазір бөлеміз ғой, иә. Олардың өзіндік сөйлеу стилі болады. Болмысы болады. Иә, өздерінің болмысы болады. Сол болмысты қазір Дильназ қалай алып шығады екен, иә. Қазір мен саған сөздерді көрсетіп отырамын, иә. Сол сөздердің желісімен белгілі бір оқиғаны жетекшіңе және аяулымға баяндау керексің. Сол сөздерді қолданасың, иә? Бірақ сенің дауысың, дикцияң, образың, салатын енді әртістік шеберлігің сол көше жігітіндей болу керек. Бірде. Иә? Енді көше жігіттері көбінесе балағат сөздерді көп айтады ғой, бірақ енді оған енді мүмкіндік бере алмаймын, бірақ басқа форматтарды қолдансаң болады. Жақсы. Түсінікті ғой. Ендеше бірінші сөз телефон. Телефон. Информация сияқты айту керек па сонда? Бір оқиға сияқты. Оқиға жерсе, менде бірнеше сөздер бар. Сол сөздерді бір-бірімен байланыстырып жалғастырасың. Қалай айтсам болады екен? Телефон соғасың ба? Телефон туралы бір нәрсе айтасың ба? Қиынға соғады. Қане? Айын бастасын. Жақсы. Онда сенің образың былай жасайық, иә, сенің образың көше жігітімен қалады, иә, көше бандиті деп айтайыншы. Ал аяулымның образы мектеп директоры. Түсінікті ғой. Ал кеттік. Балалар соңғы қоңырау болмайды. Жалғастыра берсек, көбірек сөйлеуге тырыс. Соңғы қоңырау болмайды. Ешқандай ешнәрсені пландамаңдар. Неге мектеп формасын дұрыстамайсыңдар, жалбарып жүресіңдер осы сендер? Сөйлейміз.
Эртен, жетінші мамырға концерт болады, концертке дайындалындар 11-ші класс. Кішкене актерлықты қошы, аяулым. Қысылма, еркін. Тәртіптерін дұрыстандар, төбелеспендер. Кеттік-кеттік. Аяулым, Дилназ, инстаграм дұрыстап жүргізіндерші. Выпускной болмайды ешқандай мерамхананы пландамандар. Үйлерінде отырасындар. WhatsApp группалар. WhatsApp группаларына мені қосындар. Ай, мектеп директорын қоса қоймайды ау. Ал арыс. Оқушылардың ең сүйіктісі шығар осы. Ата-аналарына арыз айтам мен сендердің. Неге төбелесесіңдер? Төбелескен балдарды пиццаветке салам. Төбелескен балдарды пиццаветке салам ертен. Болды, осы айты жыбы бұжыбы болмайды, қуаныңдар. Аяқталды. Бізде бар ғой, керемет негізе, я. Айолым өте бір әндай, мінезі жұмсақ директор болатын сияқты, я, күліп тұрып ұрса беретін. Ал, Дилназ түсінікті ғой, я? Данияр сақты, сәне? Телефон. Жетекшіңе ұрсып алсаң болады, студияны пайдаланып ал. Көше жігітіне образына кіру керек қой? Образына кіру керек, мәдет түрде. Ришат Олы Тимур, сіз телефон алмайсыз. Өтініш телефонды алып, бізге хабарласып жіберіңіз. Ақтөбем. Сол мен жаңызды. Ақтөбеде фестиваль болғалы жатыр. Сондықтан соған спектакльмен дайындалайық. Мә, көше жігітіне спектакльмен дайындалайын деп жатыр. Болғалай болады. Құрметті Тимур Ришатұлы, театр ұжымымен бірге саябаққа шығуға қалай қарайсыз? Деген мәдениет мәселем ол деген. Әңгіме. Ау? Жоқ, әңгімеге айта алмайтын сияқты. Айта бер, айта бер. Мысалға... Маған артық әңгіме айтпаңыз деп қойсаңшы. Е, брат, әңгіме бар, найқа шығып кетші. О, осындай сіздерді көбірек қосу керек. Әне? Әне қыздар келеді жүріндер, айнақа кетті. Ал, бізде аяулым жалғастырып жатыр ал. Ана, Асланды көріндер ма блогер болып кетті өзінше. И братчика с ученегах пошпарнил. И балдар ақша бар ма? Ұры, ұрлық. Ештен ұрлық. Ештен ұрлық. Ұрламай қойық. Ештен ұрламай қойық. Автобус. Ау, кәні-кәні қыздар, белсенді болайық. Қаз автобус саға қойық, автобусқа мені сала кеттік. Негізі аяқталды. Қыздар өте керемет. Расында да енді қысылып отырғаннан кейін, әрине, кез келген рөлді алып шығу оңайға соқпайды, ол үшін дайындық керек. Бірақ та бұл аяқ астынан ұйымдастырылғаннан кейін, сендердің енді бұл ситуациядан қалай шығатындарыңды бір тексеріп көргім келді. Негізі бұндай образдар қойылымда көп бола бермеген мен де енді мүмкін алдағы уақытта болып қалатын шығар. Сол үшінде бұл күнделікті біз көріп жүрген образдар. Күнделікті біз байқап жүрген деген сияқты. Сол үшінде қыздарға рахмет, өте керемет. Алдағы уақытта енді осы бір қойылымдарды сомдау барысында берілген рөлді ары қарай алып шығу кезінде сендер үшін не қиын? Ең бір дайындық барысында қиынға түсетін жағдайлар? Жылап тұрып күлу, күліп тұрып жылау. Бірақ актер болғасын, оның барлығын
көтере білу керек, оны барын көрерменге дұрыстап жеткізуін керек, көрерменді жылата білу керек, күлдіре білу керек, көрермен сенің ойнаған рөлінді сезіне білу керек. Егізі Дулат Исабековтің сол әпке қойылымы менің қазір көз алдыма елестеп отыр да, нағыз аяулымға тура келген рөл екен. Өйткені қазір тек бір ауыр сөз айтып қалса, аяулым тек жылап жіберетін деп болып отыр. Керемет. Дильнас? Сюжеттау қиын. Сюжеттау, иә, қиынға соғады. Сюжеттау, барлығынан бұрын эмоцияңды дұрыс таңдау, рөліңе сәйкес таңдау, кейде қиындықтар болып жатады. Ең қиыны эмоцияңды дұрыс сөздерге қарай қою деп ойлаймын. Жалпы осы бір қойылымдағы образдың мінезі мен өмірдегі сендердің мінездеріңнің ұқсастығы бар ма? Иә, бар. Бар. Мысалы? Мысалы, әпке рөлінде де сондай жылауық, көңілшек адам, күттай сөзге жылап қаласың, өмірде де сондай. Барлығын қамыр ойлап жүретін рөлі ғой сонда. Жәннат қойылымында ойнағанда мен басты рөлді ойнаған болатынмын, Інжу есімді аруды. Оның мінезі жұмсақ болатын, кішкентай сөзге жылап қалады. Мен мінезіміз ұқсайды деп ойлаймын. Мен сені бір сөзге жылап қалады деп ойламаймын. Сенің мінезің айылымға қарағанда енді, біз енді адам болғаннан кейін сөйлесу барысында кішігірменде психологияға мән беріп кетеміз ғой, сол үшінде мен ойлаймын, Дильнас кішкене белсендірек сияқты, пысық сияқтысың. Иә, сырттай солай көрінеді. Жақсы, керемет. Өте керемет. Қазіргі уақытта енді өздеріңмен бірге осы бір театрда мүше болып жүрген жандарға тоқталсаңдар. Өзімізден бірге Аманат жастар театры және Дежавю жастар театры деген бізде театр бар. Өзіміздің театрдың балалары. Егізі басында біз Дежавю жастар театрында болғанбыз. Базарғали Нұржігіт Мәдиұлы бастаған. Ол кісі мектеп театр болғандықтан бізді дамындар, көтерілімдер, үлкен сахналарға шығарындар деп. Осы Енсегенов Тимур Ишатұлына бізді тапсыған болатын. Сол барлық театр мүшесі болып, осы Аманат жастар театрына келдік. Солай барлығымыз бірге қазіргі таңда жұмыс жасап жатырмыз. Қазіргі таңда енді әрбір театрдың атауы үлкен бір маңызға ие, ол тегін қойылмайды. Ал осы бір Аманат деп аталуының негізгі себебіне тоқталып өтіңізші? Енді жалпы осы бір мен студент болып жүрген кезде Темір ауданында халықтық театр ашқысы келген екен мәдениет деген жанынан. Белгілі ұстаз біздің осы бір білім саласында еңбек еткен ұстаз Темірхан деген ағайымыз бар, сол кісі бастап, осы ол кісі мен келгеннен кейін жолымды саған берейін, осы бір мен бастаған театр ары қарай саған аманат болсын деп Гүзира Теңізбайқызы және осы Темірхан ағайымыз осы театрда аманат болсын саған, осы аманатқа қиянат жасама деп аманат деп есім атау берген болады. Бұл атау алдағы уақытта өзгеруі мүмкін бе? Белгілі бір жағдайлар байланысты. Енді мен жалпы басқа бір қалаға қызмет ауыстырып кетпесем, өзгермейтін сияқты менің ойымша. Мен барда өзгермейді. Мен барда өзгермейді. Қазіргі кезде әрине бағдарыма басында да айтып өттім, біздің енді өңірімізде көп деген енді жастар театры қанат жайып өсіп келе жатыр. Олармен қаншалықты байланыстасыздар, байқаудан, фестивальден бөлек? Енді барлығы... Олардың қойылымдарымен енді барып көріп тұрсыздар ма? Барлығы бірге біздерің әріптестеріміз ғой, осы бір театр саласында жүрген мамандар. Қазіргі таңда жастар театры, мектеп театрлары осы аудандардың, ауылдардың көп деп ашылуда. Жан жақтан жігіттер келіп, қыздар келіп, оқып осы мамандықты осы бір елдегі театрда көтерейік деген ниетпен жан жақта жұмыс жасалып жатыр. Қазіргі таңда шүкір фестивальдер өте-өте көп ұйымдастырып жатыр. Біз мына Тарлан колледжімен, Қоралы мәдениет үйімен, Бадамшадағы театрлармен көптен көп байланыстамыз. Бірақ енді біз жаңа өздеріңіз білесіздер ғой, мектеп оқушысы болғаннан кейін сырт жаққа апарып қойылымды көрсетуге бізге қиындық тудырып жатады. Өйткені осы сабақтан сұрауың керексіз. Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер ғой, жолдың қауіпсіздігі бар. Сол себептен де біздерге енді жан жаққа шығып олардың премьерасына барып көру өте қиын. Бірақ фестивальдерде бір бірімізді көріп, бір біріміздің спектакльдерімізге, қойылымдарымызға өзіміздің бағамызды беріп, дұрыс жерін дұрыс түзеп, мына жерін өзгерту керек болса, өзіміздің ойымызды еркін түрде ашық айтамыз. Қазіргі таңда ол қыздармен де жігіттермен жалпы
қазіргі таңда театр режиссері арасында осы балалар театр арасында батыс аймақтық үлкен бір орта бар. Сол ортада өз ойымыз саламыз, бір-бірімізге қай жалан болса да көмектесуге дайынбыз. Өте керемет. Қазіргі кезде енді арасында да осы бір жастар театрының біздің мәдениет саласына қосып жатқан үлесі өте көп қой. Оның үстіне бір сөзіңізде де өзіңіз айтып жатырсыз. Спорт қаншалықты белсенді дамыса, мәдениет те соншалықты қатар дамығанын қалаймыз барлығымыз. Бірақ та өзіңіз мысалы қалай ойлайсыз, осы бір мәдениет саласының дамуы әрбір аудан үшін, әрбір өңір үшін өте бір маңызды. Бірақ біз байқаймыз кей өңірлерде осы бір мәдениет деген дүние кенжелеп қалып жатады. Ал сол кенжелеп қалған мәдениетті, кешегі дүргіреп тұрған мәдениетті театр құтқара ала ма? Енді құтқарады деген ойдамыз. Енді біз қазіргі таңда мен жалпы өзім жұмысқа кірген уақыттан бастап айтсам, бір мәдениет саласын мықты бір көтеріп бердім деп айтпаймын, бірақ бір сатыдан бір сатыға дейін көтеріп берген деп ойлаймын. Жалпы осы аудандағы белсенді жастарды бір ортаға тартып, мәдениет үйіне жастар тартуына өзім себепкер болдым деп ойлаймын. Жалпы бір мақтаныш сезім емес, бірақ енді солай бір нақты сеніммен айта аламыз. Өйткені қазіргі таңда мәдениет үйінде өздеріңіз білесіз ғой, көбісі енді үлкен апайлар, ағайлар ол кісілермен жас мектеп оқушыларымен жұмыс жасау өте қиынға соғады. Сондықтан да енді біз келіп осы бір өңірдегі жалпы театр өңірінде мәдениетке дамуына бір өзіндік үлесімізді қостық деп толыққанды айта аламын. Енді театрдың әрине халыққа берер пайдасы өте көп қой. Қай жағынан болса да ол баланы, оқушы баланы студентке өмірге біз дайындаймыз ғой, фестивальдерге шығарып, қалаларды көрсетіп, өзінің еркін жүруіне, еркін сөйлеуіне, сахнада сөйлеуге. Енді қазіргі таңда бір 10-15 шақты бала бар, ол 15 шақтысында 15-сінде актер болып жіберу ол мүмкін емес. Мен қай сөзімде де айтамын ғой, мен актер дайындап жатқан жоқпын, ең басы адам дайындап жатырмын. Жалпы қоғамға белсенді, ертең күні елін ойлайтын, жерін ойлайтын адам дайындау басты мақсат осы. Өте керемет. Қазіргі енді расында да өте бір қуанып отырмын, өйткені ауданымызда өңірлеріміздегі осы бір жастардың белсенділігі, жастардың мәдениетке деген көзқарасының енді өзгеруі әрине қуантады. Одан кейін тек қана оқушылар ғана емес, жасөспірімдер ғана емес, ата-аналардың көзқарасы қалай? Енді ата-аналар шүкір жақсы, барынша қолдап жатады. Қай кезде де енді қазір өздеріңіз білесіздер ғой, біздер ең бірінші келіп ол ең бірінші мәселе бізде қаржы мәселесі ғой. Фестивальдерге бару болсын, жан жаққа шығу болсын, ең бірінші мәселе ол қаржы айып тіріледі. Сол себептен де осы экранды пайдаланып отырып ата-аналарға зор алғысымды білдіремін. Өйткені бала үшін аянбай тер төгіп еңбек етіп ақшаларын осы балдарға беріп, барыңдар, жолдарынан қалмаңдар, фестивальден қалмаңдар дамуына өзінің үлестерін қосып жатыр. Ата-аналармен тығыз байланыстамыз. Осы бір өзіміздің ортамыз бар, жаңағы WhatsApp-та өзіміздің группамыз бар, сол кезде барлығын ескертіп, барлығын айтып отырамыз. Ата-аналар жақсы, осы ешқандай көзқарастары түзу театр саласына. Қазіргі кезде енді оқушылардың тәжірибесін әрі қарай жетілдіру мақсатында бізде енді облысымызда баршамызға белгілі Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театры бар, иә? Сол театрдағы қойылымдарға қаншалықты жиі баруға мүмкіндіктеріңіз бар? Немесе сол театрдың әртістерімен белгілі бір шеберлік сабақтарын ұйымдастыру бұған дейін ұйымдастырылды ма, әлде алдағы уақытта жоспар бар ма, қалай? Енді бұған дейін ешқандай театр әртістерімен біз Елтай Кемалмен режиссер сол кісімен жұмыс жасап көрдік. Ол кісі біздің ауданға келіп қойылымдар қойып жүрді. Ал қазіргі таңда енді біздің уақытымыз келіскенімен актерлардың уақыты келіспей жатады, белгілі бір спектакльдер рөлде болып жатады. Бірақ алдағы уақытта ол кісілермен тығыз байланыста жұмыс жасаймыз деген ойымыз бар, мақсатымыз бар сондай. Енді театрда келген қай-қай премьераға да жалпы келуге, келіп осы премьераны қолдауға дайынбыз. Қай-қай премьерадан енді қазіргі таңдағы премьераларды енді барымша қалдырмай, жалпы осы өңірге келген, қонақ болып келген театрлардың қойылымдарына да біреуінде қалмай барып жүрміз. Ал сол театрдан кейін талқылау жұмыстары өте ме? Әрине талқылаймыз. Мына актер мына жерінде былай ойнап шықты. Оқушыларды қай тұстары қызықтырады көбінесе?
Енді оқушыларды қызықтыратыны негізі жағы эмоциясы қызықтыратыны. Енді ол актер оқыған, фундаменті құйылған, белгілі актерлар, олар енді сахнада оларға, олардың ойнауларының өзі ерекше олады ол жалпы. Сол тұсар қызықтырат, жылаулары, олардың күлулері, ең бірінші қызықтыратыны дауыс интонациясы. Жалпы бізде негізі ауданы мәдениеті оғанай, бізде жағы дауыс жағы қиынды, ал театр әртістерінің дауыстары ешқандай микрофонсыз, өздерінің дауыстарымен ең бірінші қатардан ең соңғы қатарға дейін еркін естіліп тұрады. Сол нәрсесі баланы қызықтырады жалпы. Дауыс қою. Өте керемет. Қазіргі таңда енді мектеп бағдарламасынан бөлек театрға күніне қанша уақыт жұмсайсыңдар, аялым? Мектептен бөлек біз бір спектакльдің өзіне бір ай шамасында дайындаламыз. Күн сайын барып, сабақтан кейін үйге барып, сол театрға барамыз. Сол уақытта кешке дейін дайындаламыз. Өзімізге өте қатты ұнаған соң жоқты. Кешкісінде қалып дайындалатын кездеріміз болады. Дауыс қою, интонация, актерлік шеберлік, эмоцияны дұрыс басқару деген дүниелерді айтып қалып жатырмыз. Бұл енді қойылымдағы жас әртіс үшін өте бір маңызды. Осымен жұмыс жасау барысы қалай сендерде? Мүмкін жетекшілеріңнің біліктілігіне бір баға беріп жіберерсіңдер. Қиын болады негізі ол. Дауысты алдыңғы қатардан соңғы қатарға дейін жеткізу өте қиын нәрсе ол. Барымызша дауысымызды шығарып, сөйлеу мәнерімізді дұрыстап, дикциямызды дұрыстап, айғайлап, бізде басында ағайымыз екінші қатарға барады, үшінші қатарға барады, сөйлендер, сөйлендер деп сол соңғы қатарға дейін дауысымызды шығаруға тырысады. Сөйтіп әрқайсымыз сөйлетіп, сол қатарларға тұрып, өзі дауыстарын шығарындар деп есеп, содан кейін әйтеуір соңғы қатарға барғанда дауысымыз шығады. Сахнада бір орын алған қызықты жағдайлар бар ма? Бар. Қандай? Жәннәт спектаклінде бізде екі сеанс болған. Бірінші сеанста ол кезде мен сахнада балам, анасы болып ойнадым ғой, балам үйден кетем деп, бөлек шығам деп айтады. Сол кезде мен жылап тұрмын ғой, балаларымның іңгәлаған дауысын осы шаңырақта естісем ғой деп едім деген сөзді. Балалар жылап тұрғанын не айтқанымды білмей, балаларымның іңгәлаған дауысын осы сахнада естісем ғой деп едім деймін. Содан күлкім келіп тұр өзімнің. Әйтеуір күлкім келсе де ан жерде жылап әйтеуір алып шықтым. Андай вроде көп андай не болған жоқ, солай айтылу керек деп ойлады. Мен жылап жібердім, сол мен көрінбей білінбей кетті сол сөз, байқалмай. Қасындағы әртістерің болды, олардың эмоциясы басқаларын алсын бізде. Қасындағы әртістерді. Жетекшің байқап қалды ма оны? Байқады. Бірден байқады болды үшін. Дернәс, сендегі қызықтар қандай? Сөздерімді ұмытып қалған кездер болды. Жәннәт қойылымын қойған кезінде бір-екі куплет, бір маңызды сөздерді ұмытып қалған кездерім болды. Соның кесірінен барлық актерлар шатасып кеткен болатын. Сондайлар болып қалды. Демек, сценарийге мұқият болу маңызды. Шынымен де қазіргі кезде енді әдеби шығармаларда енді барлығын сөзбе-сөз алу мүмкін емес. Бұл енді тілге жеңіл болу үшін өзгертулер, түзетулер енгізіледі деген сынды. Сценарий жазу барысы қалай болады жалпы? Енді сценарий жазған кезде... Оқушылардың тіліне... Енді, мысалы, біз бір шығарманы алған кезде, оған өзіміз интернет курстаймыз ғой. Осы оқушыларға бағытына келетіндей, мүмкін ол кісілерге енді... Сол кісілердің заманына жазылған нәрсені біз қазіргі заманға алып келдік. Мен мысалы Дулат Исабековтің әпке қойылымы, ол енді Дулат Исабеков өз заманында жазды ғой оны. Ескі телефон, киімдердің барлығы ескі, негізі пьесада солай келеді. Ал біз соны барымызша жаңартып, қазіргі заманның несіне алып келгенімізге алып келуге тырыстық. Жалпы енді телефон жырлаған кезде де мысалы қазіргі не деген нәрсе ғой, жалпы айфонның дауыстарын қойып, қазіргі музыкалармен жұмыс жасап, киіну стильдерінде қазіргі киіну стилін әкелгенбіз. Солай жалпы келеді де, негізі ішіндегі жалпы бізге келмейтін тұстарын интернет курстап өзіміз алып тастап, өзіміз сол жерге қазіргі өзіміздің заманымызға, өзіміздің талабымызға сай келетін өзгертеміз. Өте керемет. Расында да енді бүгінгі біздің бағдарлама барысында
театрдың енді негізгі менің мақсатым театрдың жұмыс барысымен толығырақ танысу болған, иә. Сіздермен танысу дегенде және де өте бір керемет дүниелер айтылды. Еркін сұхбат болды деп ойлаймын. Бізге енді уақыт өз аяғына келіп жетті. Сіздерге көп-көп рахмет айтам. Арнайы алтын уақыттарыңызды бөліп, қаншама шақырымды артқа тастап, біздің студиямызға келіп осындай бір керемет сұхбат бергендеріңізге. Алдағы уақытта сәттілік тілеймін. Тимур Мырза, мақтан тұтар шәкірттеріңіз көп болсын. Театр құрамы тек қана өрлей берсін, өсе берсін дегіңіз келеді. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Аманат жастар театрының жетекшісі Еңсегенов Тимур және осы бір театрдың өте бір әдемі арулары, мүшелері Аяулым және Дельнас. Ал біз бүгінге бағдарламамызды қорытындылаймыз. Сіздеріңізбен бірге болған Гүлмереке Мұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.